Банков Азербайджан банкының үстінен арыз шағымдар жиілегесін Азербайджандық Хаккин ақпараттық ресурсының тілшісі аталмыш қаржы мекемесіне бас сұғыпты. Ғимаратқа кіре берісте қарсы алған депозит салымдарының иелері не өздерінің ақшасын, не үстемақысын ұзақ уақыт бойы қайтара алмай жүргенін айтып шағымданыпты. Амалы таусылған банк клиенттері енді өздерінің жағдайы не болатынын білмей әрі-сәрі күй кешуде. Банк клиенттерінің бірі Ольга Ромашкина бұл туралы былай дейді. Мен осыдан 1,5 жыл бұрын Банков Азербайджан банкіне 20 мың доллар салған едім. Алғашқы 2 ай бойы өзіме тиесілі пайыздық үстемақыны еш кедергісіз алып келдім. Бірақ тамыз айынан бастап түрлі жағдайлардың куәсі болдым. Тиесілі ақшамызды талап еткен кезде банк басшылығы қолынан қайран келмейтінін айтып, ақталумен болды. Бірақ біздің төзіміміз таусылды. Бұл банктің жұмысы қаржы пирамидасына ұқсас. Бірақ біз қайда шағымданып, кімге мұңымызды шағарымызды білмейміз деп мәлімдеді ызаға булыққан келіншек. Ал банк басшылығы салымшылар ғана емес, журналистермен де тілдесуден бас тартты. Ал өзінің аты-жөнін айтқысы келмеген мекеме қызметкері банктың жуық арада бұл мәселелерді шешетінін айтып сендірді. Банктың банкрот болғанын неге жарияламай отырғаны туралы сауалға жауап берген ол, ақшаның бар екендігін, бірақ бұдан да өзге кедергілердің мол екендігін жеткізді. Мақала авторы жағдайдың ушығуына жол бермес үшін орталық банкті бұл мәселеге араласуға шақырды. Файрньюс ақпараттық агенттігінің хабарлауынша, VTI сортты мұнайдың бағасы Нью-Йорктегі тауарлық биржадағы саудада өткен аптада 1 доллар 15 центке арзандаған екен. Бұл шамамен 2,3%. Мұнай бағасының арзандауы осымен 3-ші апта қатарынан жалғасып келеді. Сарапшылардың сөзінше, қара алтынның құнсыздануына Америка экономикасының еңсесін тіктегенінің көрінісі іспетті доллар бағамының қымбаттауы себеп болып отыр. АҚШ еңбек министрлігі жұма күні ауыл шаруашылығы саласы басқа сектордағы жаңа жұмыс орындарының қатары үстіміздегі жылдың ақпан айында 295 мыңға артқанын хабарлаған еді. Бұл сарапшылардың өсім 240 мың көлемінде болады деген болжамынан да асып түсті. Әрі ақпан айында жұмыссыздық деңгейі қаңтар айымен салыстырғанда 0,2%-ға азайды. Инвесторларды алаңдатқан доллардың нығайғандығы соншалық федералды резерв жүйесінің ставкаларды арттыруына да әсер етуі мүмкін деп баяндайды француздық Schneider Electric энергетика компаниясының сарапшысы Мэтт Смит. Ал Бразилияда мемлекеттік Петробрас мұнай компаниясына қатысты шу шықты. Бұл соланың былыққа белшеден батқанын анықтаған бас прокуратура жоғары лауазымды 54 шенеунік пен саясаткердің үстінен 28 іс қозғады. Істі болғандардың ішінде 12 сенатор мен депутаттар палатасының 22 мүшесінің есімдері аталды. Солардың бірі депутаттар палатасының спикері Эдуардо Куния мен Бразилия сенатының төрағасы Ренан Калейрус те бар. Бұл дау Бразилиядағы мекемелер басқару ісіне қатысты туындап отыр. Бұған дейінде осындай келеңсіздік орын алған болатын. Дегенмен Петробрас мұнай компаниясына қатысты істен кейін азаматтардың мемлекетке тиесілі немесе мемлекеттің қатысуымен құрылған кәсіпорындардың қызметінде осындай өрескелдіктердің орын алып тұратынына еті үйреніп те кетуі мүмкін дейді Колумбиялық университеттің құқықтанушы профессоры Мэрит Фокс. Осыдан 151 жыл бұрын су түбіне батқан Мари Селесте кемесінен ішімдік құйылған шөлмек табылды. Мұның не сусын екендігін білмек болғандар Американың оңтүстік Каролинасындағы Чарльстон қаласында шөлмекті ашып, дәмін татып көрді деп баяндайды Рейтерс. Шөлмекке құйылған шарапқа дегустация жасаған сарапшылардың әрекетін қызықтырған 50 адам бұл үшін тіпті билетке сатып алыпты. Сарапшылар бутылканың ішіндегі сұрғылт сары түсті сұйықтықтан теңіз суы, бензин мен сірке суы, цитрус өсімдіктерінің дәмі шығып, аз мөлшерде алкоголь араласқанын анықтады. Осылайша сарапшылар шараптың дәмін ұнатпай қалды. Ішімдіктің қуаты 38 градусты құрайды. Мұнда испандық күшті шарап немесе спирт езіндісі құйылуы мүмкін. Елдің қызығушылығын туғызған бұл шөлмекті теңіз археологтары кеменің тұмсығында орналасқан боцманның шкафынан тауып алған екен. Су түбінде жатқан Мари Селесте кемесінен барлығы 5 бөтелке ішімдік, сонымен қатар қыз келіншектердің әтірі, аяқ киім мен тарақ және өзге де бұйымдар табылды. Суға батқан кемедегі шөлмекті археологтар 2011 жылы тауып алған еді.